Егер сіз болашақта өзіңізді заңгер ретінде көретін болсаңыз немесе қаржы әлемінде табысқа жету үшін қажетті білім мен дағдыларды алуға мүмкіндік беретін озық білім іздесеңіз, экономика және құқық факультеті сіз үшін мінсіз таңдау. Жұбанов университетінде білім алыңыз. Сонда сіз экономист, менеджер, бухгалтер, аудитор, қаржыгер, мемлекеттік қызметкер, адвокат, нотариус, заңгер ретінде жұмыс істей аласыз. Экономика және құқық факультеті. Біз оқытудың отандық және шетелдік әдістерін табысты үйлестіреміз. Бизнестің нақты кейстерін талдаймыз, іскерлік ойындар ұйымдастырамыз, оқыту жобаларын жасаймыз және өзекті мастер-класстар өткіземіз. 1С бухгалтерия бағдарламасында нақты кәсіпорынның бухгалтериясын жүргіземіз. Біздің студенттер капитал, ақша қозғалысы, кірістер мен шығыстар, сондай-ақ ұйымдар қызметінің қаржылық нәтижелері туралы бәрін білетін болады. Байланыс нөмірді көрдіңіз бе? Онда қоңырау шалыңыз. Біздің мамандар сізге қандай құжаттар қажет екенін айтады. 8 778 153 39 94. WhatsApp нөміріміз 8 747 518 35 83.